қанша қаржы жұмсалса да, Олимпиада ел имиджін көтереді. Ал оған дейін Қазақстан атын сәнгерлеріміз Mercedes-Benz Fashion Week Russia подиумында шығарды. Көрші елдің кірпияз сән қойлары отандық дизайнерлерді қалай қабылдады? Мәскеуден эксклюзив. Фэшн нарығы тым ауқымды, сәйкесінше бәсекелестігі де аса үлкен ресейлік сән сахнасын бағындыру кезгергенге қол емес. Дегенмен біздің сәнгерлерді мәскеулік Бамон жатырқай жақын тартқан. Ине шаншыр орын жоқ, билеттің бәрі сатылып кеткен, қанша жан кіралмай сыртта қалды. Айда Кауменова негізгі бағытын өзгертіп, заманауи тенденцияға ойысқанда. Дегенмен ресейліктер үшін ұлттық нақыштағы образдарын да ала барған. Алекс Жен мен Лария Жағанбаеваның One to One бренді концептуалды хам романтикалық топтамасында. Сұлуыққа жанығымар Наиль Байкучуковтың қолтаңбасы өзгермеген. Дегенмен сәнгер бұл жолы топтамасын тек күміс түсті көйліктерден құрапты. Family look жасауға әбден машықтанған дизайнер әдеттегдей кішкентай ханшайымдарға да түрлі образдар ұсынды. Оны таныстыру мәртебесі Динара Сатшанның қызы Дианаға бұйырған. Сән сахнасына жаңадан қадам басқан Динара Сәтжан дизайнер Бауыржан Сағиевпен бірлесе жасаған топтамасында назарға ұсынды. Роза Бағланова арналған коллекция аңыз әншінің винтажды сахналық костюмдері мен күнделікті киген көйлектері негізінде тігілген. Отандық сәнгерлер тізе қосқан кезде әлемдік фэшн нарықты жаулау оңайырақ болады деп сенеміз. Сондықтан Mercedes-Benz Fashion Week Russia-ға 8 дизайнер келдік. Mercedes-Benz Fashion Week Russia-ның талғампаз сән қойларын біздің дизайнерлер осылайша таңдандыралды.